Және бағдарламамыздың соңында тағы бірақ бар. Лондондағы ғимараттардың бірі қақ ортасынан екіге бөлініп тұр. Ковент Гарден ауданындағы ерекше өнер туындысын көрген жұрт аң-таң. Өйткені жоғарғы және төменгі бөліктерінің аралығындағы бос кеңістік 3 метрге дейін жетеді. Иллюзиялық құрылымның авторы Алекс Чинниктің айтуынша, ғимараттың салынуына 100-ден астам адам атсалысыпты. Таңғажайып туындының құрылысына 14 тонна болат пен бірнеше тонна бояу кеткен. Сонымен қоса, ең маңызды құрылыс заттарының бірі ретінде пенопластқа ұқсас материал қолданылған. Жартысы қираған ғимарат иллюзиясы 24-ші қазанға дейін көрермен назарына ұсынылатын болады.